Қайырлы күн қымбатты теледидар көрермендері, эфирде сөзіңіз аузыңызда бағдарламасын. Студияда Ақмарал Майкөзова. Бүгінгі қонағымызды таныстыруға рұқсат етіңіздер. Бүгін бізде қонақта Шынар Аманғосқызы, 46-шы орта мектеп директорының оқу ісі бойынша орынбасары. Студиямызға қош келдіңіз, Шынар Аманғосқызы. Бүгінгі тақырыбымыз қазақты жағдан алған суицид, яғни жас арасында неге өршіп баратыр бұл әлеуметтік дерт. Бұл орайда сіздің маман ретінде айтатын пікіріңіз қандай, соны білсек деген оймен студиямызға шақырған болатынбыз. Шынар Аманғосқызы, жалпы Қазақстан суицид бойынша Литва мен Солтүстік Кореядан кейінгі 3-ші орында тұр екен. Ал сарапшылар қандай пікір айтады бұл жөнінде, суицидтің себебі неде? Сіз маман ретінде не айтар едіңіз? Маман ретінде өзім ойымды ортаға салайын. Енді жалпы осы Қазақстан бойынша өз-өзіне қол жұмсау деген жастардың арасында көп келең алып кетті. Бірақ енді осыған байланысты көптеген жұмыстар жүргізілу барысында қазіргі уақытта осы білім бөлімі бойынша осы білім беру орталықтарында 10 күндіктер өтіп жатыр. Соң алдын алу шаралар жүргізіліп жатыр. Соның бір мысалы есебінде бүгінгі күні біздің мектебімізде осы жасөспірімдердің психологиялық интеллектуалдығын көтеру мақсатында және осы өмірге деген көзқарасын қалыптастыру, осы өмірді қадірлей білуге және осы адамдармен пікір алысу барысында өз ойларын ортаға ашық салу мақсатында үлкен флешмоб өткізіп балаларды қатыстырып, сыртта барлық мектеп оқушыларын қамтамасыз етіп өткіздік. Бүгін мысалы осы жұмыстың бір түрі деп айта аламын. Және енді көпшілігіне осы жағдайда психологтар жұмыс жасайды. Сауалға қайталатын болсақ, мамандардың қандай пікірі, қандай түйіндері бар бұл орайда? Жастар, жалпы адамның өз-өзіне қол жұмсауының себебі неде деп айтылып жатыр? Енді ол өмірді дұрыс түсінбеушіліктен деп ойлаймын. Сол өмірдің қадірін сол жастарға жеткізе білуіміз керек деп ойлаймын енді біз маман есебінде. Жастар психикасына жалпы енді жан күйзелісі деп жатырсыз, осы орайда жастар психикасына қандай нәрселер әсер етеді деп ойлайсыз? Кейбір мамандарды тыңдап көрсек, олардың ойынша мына компьютерлер немесе технологиялық процесс деп жатыр, соның да кері әсері бар деп жатады. Осы пікірге қосыласыз ба? Әрине осы пікірге қосыламын. Кері әсері бар, себебі кейбір балалар үйде қараусыз қалады. Үйде олар қолының бос уақытының барлығын компьютерде өткізеді де сол компьютердің ішінде неше түрлі интернетте көптеген нәрселер бар, соларға кіріп алып, соларға еліктеп, соларға бастары енді ойлары соған кетіп қалады деп ойлаймын. Сондықтан мен бұл пікірге қосыламын. Сондықтан да балалар үйде ата-аналар көпшілік көңіл бөліп балаларды қараса, бір сағаттан артық балаларды сол компьютердің алдында отырғызбаса, оның орнына үлкен адамдардың уақытын шектесе үлкен адамдардың пікірімен тіпті өздері ол қолының күттей болса да бос уақытында балалармен пікірлесіп солардың ойын ашық айтуға ұмтылдырса деп ойлаймын. Бұл күрделі тақырып, флешмоб өткізіп жатырсыздар, балаларға оны қалай түсіндіріп жатырсыздар? Енді балаларға алдымен бүгінгі күннің өзі 4-ші наурыз психологиялық денсаулық күні. Біздер бүгінгі күнді алып отырған себебімізде осыдан денсаулығы нығайған бала, өмірді жақсы түсінген бала ондай жағдайларға бармайды деп ойлаймын. Енді біздің мектебіміз шағын мектеп, ондай жағдайлар болғанда емес, болмай ақ қойсында деп енді алдағы уақытта осының алдын алу жұмыстарын, үлкен жұмыстар жүргізіп жатырмыз. Психологымыз өте жас маман болғанмен өзін жайлап көрсетіп жатыр. Психологиялық жағдай әрине тұрақты болу керек деп отырсыз. Баланың өмірге деген сүйіспеншілігі жоғары болу керек, соны ата ана орта қалыптастыру керек деп жатырсыз. Бірақ мектепте мысалы психологтар жұмыс жасайды, балалар психологтары. Бұлардың атқаратын қызметі қандай? Және мысалы жан күйзелісіне ұшырап жүрген бір балалар бар болса, оларды анықтап жатса, олармен қандай жұмыстар жүргізіліп жатады? Сіздің мектебіңізде енді себеп қол алатын болса? Біздің мектебімізде сенімхат бірінші ұйымдастырылған. Бірақ енді үлкен күрделі ондай сұрақтар әзірге болып көрген жоқ. Енді жан күйзелісі дегенде енді жастар ғой, енді жоғарғы класстың оқушылары, жасөспірімдер өздерінің ойлары, пікірлері болса сол жәшікке салады. Тап ондай үлкен хат болып көрген жоқ, бір хат болды. Енді бір-біріне деген сондай сүйіспеншіліктің оянып, бірақ бір-біріне білдіре алмай жүргендігі жөнінде сол психолог оқушылармен жеке сөйлесіп, жұмыстанып соны қандай жолмен сол ойын шешуге болатынына бағыт бағдар беріп отырады. Әртүрлі тесттер алады. Енді жалпы сырттан да бізге көптеген жұмыстар осы психологтарға келіп жатады. Семинарларға қатысып келеді. Соның барлығын енді жас маман болғанмен ортаға салып, балалармен осындай
күйзеліске түсіп жатқан балалар болса, көмегін беріп жатыр. Енді кейде келіспеген жағдайда шеше алмаса, біздермен де арасында ақылдасып қояды. Кез келген педагог, психолог. Ресми директорге сүйенетін болса, Қазақстанда жылына 200-300 осындай директор тіркеледі екен, өз-өзіне қол жұмсау директоры. Олардың арасында әрине жастардың үлес салмағы көбейіп барады соңғы жылдары, бұл да мамандарды алаңдатып отыр. Жас шамасына келетін болсақ, мына орысша айтқанда подростковый возраст дейді, сол жастағы балалар көбіне көп. Яғни бұл орайда психологтардың жұмысы өте қатты жақсы болу керек дегенге келтіріп тұр енді мамандар. Осы орайда қай жастағы балалармен көбірек жұмыс жасайды психологтар, әлде аражігін ажыратпайды ма? Енді бөліп тастамайды, енді кішкентай кластарда жаңа анау мынау ондай нелер кездеспейді. Әсіресе 9-10-8, енді 8-ден жоғары қарайғы көбіне ондай ойлар туындап, ойланатын, іштен күйзеліп жүретін балалар кездеседі ондай балалармен. Жұмыс жасайды енді. Шынар Аманғасқызы, мана бір сөзіңізде айтып кеттіңіз, яғни компьютерлер ғалам торға кіретін болса балалар, оның жаңа дұрыс тұстары да бар, кер тұстары да бар. Кер тұстарға енді жалпы өзім пікірімше жатқызатыным, қазір жастардың арасында көптеген жаңағы ағымдар бар ғой, сәнді, мәнді деп аталады олар өздерінің пікірінше. Соның бір ретінде, мысал ретінде, мысалы эмо қозғалысын мысалға келтірер едім. Ақтөбе жастарының арасында бұл бағыт тарап келе жатыр, эмо. Яғни қара киініп жүру, бет аузын қараға бояу, тырнағын қараға бояу, ондай адамдарды, балаларды жасөспірімде көріп те жүрген шығарсыз, автобустарда, басқа да жерлерде. Бірақ бұл бағыттың астарында әрине өз-өзіне қол жұмсаудың бір нышандары байқалады дейді. Оны прокуратура өкілдері де айтып отыр. Осы орайда осы бағыт жөнінде балаларға түсіндірме жұмыстарын жүргізіп жатасыздар ма, және басқа да бір қандай да ағымдар жөнінде, кері ағымдар? Әрине ондай жұмыстар жүргізіледі. Мектебімізде әлеуметтік педагог бар, әсіресе сол осы жағдайда көп жұмыс жүргізеді. Менің өзім де жақын арада осы прокуратураның ұйымдастыруымен үлкен бір семинарға қатысып келдім. Ол кезде осы облыстық имамда болды, прокуратураның адамдары барлығы да есеп беріп көп нәрсені айтты. Ол жерден естіп келгенімнің бәрін мен де мектепке жеткіздім, біздер жеткізсін деп ол кісілер солай айтып жатыр. Бірақ енді көпшілігіне ол жерде қозғалған жаңа мектепке балалар орамал тартып келеді. Сол туралы сөз болды, бірақ әрбір адамның өзінің құқығы бар. Біз әркімнің құқығын бұза алмаймыз, дегенмен де сол жолға түсіп кетпесін деген оймен балаларға үнемі әртүрлі шаралар ұйымдастырып, мектепшілік шаралар ұйымдастырып, жұмыстар жүргізіп тұрамыз. Мен өзім жалпы оған енді қарсымын. Қазақ халқы иманды, исламды темірқазық қылған халықтардың бірі ғой. Бұл орайда мысалы жаңа имамдардың да қатысуымен шаралар өткізіліп жатыр деп жатырсыз. Имамдар бұл туралы не айтады? Мысалы исламда әрине өз-өзіне қол жұмса үлкен күнә ретінде қарастырылады. Балаларға арнайы бір олардың лекциялары бар ма? Сіздер оларға тапсырыс бересіздер ма? Мысалы имамдармен арадағы қарым қатынастарыңыз қандай? Имамдармен арадағы қарым қатынас, енді біздер сол кездесулер өткізіп тұрамыз мамандармен. Сол дұрыс жолға түссін деп ойлаймыз балаларды. Енді имамдардың өзі де сол жерде айтып жатыр, жалпы 5 парызды айтты. Енді бірақ сол жолға түсем, сол намазды оқып балалар бастайды да, содан кейін жаңағы қараңғы жолдарға еру жасқа бір қауіпі бар дейсіз ба? Иә, еріп кетуі ықтимал деген жобалап айтты. Онда да бір бұл сұрақта да абайлау керек дейсіз. Жан күйзелісіне ұшырап жатқан бір жағдайлар бар болатын болса, жастардың арасында оларға қайда барса, олар қайда барса болады? Қандай мамандарға жүгінсе болады? Психологтар бар ма? Әлде арнайы желілер бар ма? Немесе сол мектеп психологтарының көмегімен шектелсе болады ма? Енді мектеп психологына барады ғой ең бірінші, сол күйзелісін айтып. Онан соң ары қарай енді балалардың құқығын қорғайтын департаменттер бар, сол кісілерге жүгінуге болады деп ойлаймын мен өзім. Жақсы, бағдарламамыз осымен тәмам. Көрермендерімізбен қош айтысалық. Расында да мына өмірден баз кешпейік, айналамызда жан күйзелісіне ұшырасақ та тыңдайтын адамдар бар екенін біліп отырайық. Соның ішінде балалар, жастар біліп отырсын. Сіздердің көмектеріңізбен уақыт бөліп келгеніңізге рахмет. Сіздермен бірге болған Ақмарал Майкөзі және Шынар Аманғосқызы 46-шы орта мектеп директорының оқу ісі жөні бойынша орынбасары. Сау саламатта болыңыздар. Рахмет әңгімеңізге.